рейдерлікпен крышалар мүлдем болмау керек бүгін бизнесмендермен кәсіпкерлікті дамыту экономикалық саясатты ілгерілету мәселелерін талқылаған президент осылай деді қасым жомарт тоқаев құқық қорғау органдарына ескерту жасап оларды адал кәсіппен айналысқан бизнесмендермен емес алаяқтармен күресуге шақырды президенттің айтуынша қазір елде құқық қорғау органдарының жұмысына қатысты шағымдар бар олар тәртіп орнату кезінде ескі әдісті қолданып бизнесті тұншықтыра алады сондықтан мемлекет басшысы мұндай жағдайлар анықталса әрбір іске арнайы тексеру жүргізілетінін жеткізді сондай қасым жомарт тоқаев әкімдердің жұмысы да белгілі бір деңгейде бизнестің дамуына қарай бағаланатынын мәлімдеді